Су таспын көргенде, көктен түскенде абдырап қалды. Мемлекет башысы үкімет мүшелерінің жұмысын кәсіби міндетке сай келмейтінін айтты. Ал халық қам жемесе де болады. Зардап шеккендердің барлығына жан жақта қолдау көрсетіледі. Қарғын судан келген қауіп әлде сейілмей тұр. Соған орай президент республикалық су тасқынына қарсы шараларды үйлестіру штабының отырысын өткізді. Әріптесім Саналы Ағал баяндайды. Көктем келгенде үкіметтің көп әдесі суға кетеді. Жылда тасқынға тас түйін дайынбыз, төтенше жағдай болса төтеп береміз деп, өткізетін отырыстарының көк тиын құны жоқ. Әр лауазым иесі жұрттың лайға батқанына жауапты. Айналаны көлкіп су басуы тек көпіріп баяндама оқудың салдары. Мемлекет басшысы шенеуніктердің қателігін бетіне басты. Сіздердің жұмыстарыңызды немқұрайлы және кәсіби міндетке сай келмейді деп бағаладым. Соның салдарынан азаматтарымыз үлкен материалдық шығынға ұшырады. Олар денсаулығы мен әл-ауқатына зиян келтіретін тұрмыстық қолайсыздықтарға тап болды. Қарғын су құрғақ жер қалдырмады, жан демей, мал демей, алып ұрт. Суға ағып үй кетті, үймен бірге күй кетті. Ауыл аудандағы ағайын азды, қазына азайды. Өйтпегендеше, тасқындардың алдын алуға қыруар қаржы жұмсалған. Енді салғырттықтың салдарынан тағы шығынға батып отыр. Бірақ мемлекет халықты қайыққа отырғызып, қол бұлғап, қарап тұрмайды. Әрине, мемлекет шығынды өте үшін шаралар қабылдайды. Азаматтарға айтарым, алаңдамаңыздар. Мемлекет сондай-ақ кәсіпкерлер барлық шығынды өтеп береді. Бірақ қаржылық және саяси шығындар орасан зор. Оны да ескеру керек. Сондықтан үкіметке жүктелер жұмыс көп. Қысқасы талап қатаң болады. Көмек үкіметтің және әкімдіктердің резервінен ғана емес, Қазақстан халқына қорынан да беріледі. Апаттан зардап шеккен азаматтарға және аймақтарға барынша қолдау көрсету керек. Бұл дәл қазіргі кезінде баршаға ортақ міндет. Қарғын судан қатты шығынға ұшыраған батыс аймақтарда ірі кәсіпорындар көп. Самұрық-Қазына қорына қарасты компаниялар, жер қойнауын игерушілер бар. Олар халыққа жәрдем беріп, бүлінген инфрақұрылымды қалпына келтіруге атсалысады деп сенемін. Бұндай топан су 2012-2017 жылдары болған, бірақ биылғының күші жойқын, әйтсе де тойтарыс беруге немесе екпінін бәсеңдетуге болар еді. Тек әкімдер жыл сайын су тасқынына қарсы жоспарланған, барлық іс-шараны тиісті деңгейде жүзеге асырмаған, ауа райы жағдайын да ескермеген. Сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаев Қазсушар мен Қазгидромет мекемелерінің жұмысын сынға алды. Жобалау, сараптама жасау жағы нашар. Демек, цифрлық даму, экология, су ресурста және төтенше жағдайлар министрліктері бірлесе, жыл соңына дейін су тасқыны өрт сияқты қатерге тиісті болжам ұсынымдар мен іс-қимыл жоспарына мүмкіндік беретін ақпараттық жүйе әзірлеуі тиіс. Проснулись и вдруг обнаружили, что наступили паводки. Су тасқынын көргенде көктен түскендей абдырап қалдыңыздар. Осы ретте еліміздің шығыс өңірлеріндегі су тасқынын модельдеу жөніндегі төтенше жағдайлар министрлігі мен Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясының бірлескен жұмыс тәжірибесін қолдануға болады. Шынайы мәлімет түгілі үкімет бекітіп берген су ресурстарын басқару жүйесін дамытудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасы да түкке татымайды. Президент оны декларативтік сипатқа ие, яғни ат үсті жазылған деп сынады. Қайта жазуды тапсырды. Сондай-ақ жазда жердің кенезесі кебетіне бәріне мәлім, бірақ бізде көктен құйғанды құйып алатын қондырғы түгілі қолданыстағы гидротехникалық нысандардың сұрауы жоқ. Қысқасы, қарғын суды ауыл шаруашылық қажетіне жарату үшін жоспар әзірлеу жүктеді. Еріген қар суын елді мекендерден өзен арналарына немесе тоғандарға бұру жұмыстары жүргізілуі керек. Халықаралық тәжірибеге қанығып, қателіктен сабақ алу қажет. Мемлекеттік органдар және әкімдіктер арасында нақты әрі тұрақты байланыс алгоритмі жоқ. Тиісті министрлік еліміздің табиғи апаттарға дайындығын қадағалап отыруға қажет. Бұл министрліктің негізгі мақсаты. Осы мәселеге баса назар аудару керек. Министрлік гидротехникалық және басқа да маңызды нысандардың жағдайын тексеріп, шынайы мәлімет беріп отыруға тиіс. Біздегі жүйе сен тимесең, мен тиме бадырақ көз, ауырдың үсті жеңілдің астымен ептеп өтіп, шебер еңбек еткендей сыңай таныту. Бұны мемлекет басшысы білет, ол министрлерде, әкімдерде жауапкершілік алудан қашатынын, жұмысты бір-біріне сілтеп отыратынын айтты. Олай болса, лауазым орнында босататынын ескертті. Нысаналы Ғыл, Жібек жолы.